Сәлеметсіздер ме достар, мен қазір CapCut приложениесімен видео монтаждаймын. Сіздер де қарап, қалай қырқамыз, қалай музыка қоямыз, қалай текст жазамыз, дәл осыған қарап сіздер де практика ретінде жасаңыздар. Давайте кеттік, бірақ CapCut-тың ішіне кіреміз. Мына жерден кез келген бір видеолар таңдап тыңдап алайық. Әркім өздері түсірген видеоларын таңдап ала берсін. Ну енді мен примерно қазір Instagram-ға, TikTok-қа арналған немесе Shorts-қа салатын видео қылып монтаждайын деп жатырмын. Осылай сезілейін. Ну, примерно. Давай дейміз. Неге бізде видео дайын тұр. Егер мен монтаждайтын болсам, бірден былай істейтін едім. Ең бірінші істейтін кезде, сразу мен бірінші, өткен мен өзімнің бетімде андай бір шамалы қара дақтардың нелер бар да. И мен соны сразу бетімдегі нәрсені кетіргім келеді. Сол үшін мен бірден мына жердегі мен өзімнің бірінші жасайтын жұмыстарымнан бастап көрсетейін. Бірден осылай жасаймын. Әйел кісілер болсын, еркектер болсын, егер қара кісілер болатын болса, ағартып, барлық нәрсені жасай берсе болады. Неге мына жерде сыртқа шығамыз да видеоның үстін басамыз. Оң қарай жылжысақ ретуш деген бар. Лицо. Осы жерге кірсек бетімізді андай бұл ағартатын емес, бұл андай бетіміздің текст дейтін нәрсе. Қара дақтарда жоқ қылады деген сияқты. Одан кейін мына жерде тіс бар. Тісті ағартуға болады. Одан кейін оң жанында сол жағындағысы бұл енді таза ағартатын нәрсе. Мінекей қараңыз бетті ағартып отыр. Енді мен осылай істеймін да. Сем деген тұр астың жанына қараңыздар. Соны бассам, бүкіл видео бірден осындай болып кетеді. Мен енді бәрінің бетін біртіндеп өтіп тұрмын да, бәрінің беті уже әдемі тип текст болып әдемі болып шықты. Екіншісі жасайтын нәрсем. Настрой дейтін бірін аңғарасыз. Видеоның үстін басам да, мен настрой. Мінекей, настройдың үстін басам да, рискті, бұл енді качество жағын жақсартатын нәрсе. Ну, примерно осылай жартысына дейін көтеріп қойсам болады. Ну, дальше де соза беріп болады, бірақ қатты бұзарлап кетеді. Ортасына дейін болады. Одан кейін настрыш деген тұр, бұл сәл андай сәл қызартып артқы фондарды сәл яркий қылып көрсететін сияқты сондай светтер теплый дейді ма сондай сосын самал қосып қоямыз и все тоже бунтта всем деймін да барлығына бірдей арнап тастаймын неге ар бетіндегі фондар да әдемі көрініп жатыр тоже мынандай нәрселерді жасасам болады мен настройдың ішіне кіріп мынандай HSL деген тұр көрдіңіз ба осы жерге кіріп мен көк түсті көктің үстін басып көкті бүйтетін болсам ана ар бетіндегі көк түс қарнаңыз қанық болып жанып жатыр тек қана көк түс жанады тағы мына бір көктің үстінде бүйтсем болады деген сияқты әне қанықтау жасыл түс болатын болса тағы жасыл түстерді қанық қылады қызыл түстерге жақ тиіспей қою керек өйткені ана ернімізді бетімізді қызартып жіберетін сары түстерді түсесек осындай бір необычный бетімізде жоқ светтерді таңдасақ болады естем дей салайын мінекей уже ар бетіндегі светтер әдемі болып көрініп тұр көрдіңіздер ма качество жағынан бұл качество жағынан өте әдемі болды мінекей мощный болды качество жарық жағынан да басқа жағынан да бәрінен әдемі болды ну бізде енді почти видео дайын тұр енді ары қарай музыка қоямыз да сол музыкаға байланысты ауыстырып жасай береміз музыканы қалай қоямыз егер мен телеграмымды көрсете салайын мінекей телеграмға кіреміз да телеграмда менде креативная музыка деген тұр екінші мына жерде фонетика деген тұр бұл фонетика деген мен ютубқа видео салатын болсам осы фонетиканың ішінен алып бесплатный музыкалар мен өзім осыған салып жүрмін бесплатный музыкаларды аламын да осы жерге сақтап қоямын сіздер де қолдансаңыздар болады телеграмға кіріп осыларды осы жерден аламын да қолданып кете беремін қолдана беремін белгілі ал енді мен тиктокқа инстаграмға сөйтіп салатын болатын болсам мен мына креативный музыканың ішіне кіріп кәдімгі өзіміздің шығып жатқан әдемі әндерді қолдана беремін қайраттың достың ернұр айдардың деген сияқты ал енді мен ютубқа қолдана алмаймын ғой мысалы қайраттың достың әндерін қоятын болсам ну менде жалпы авторский болады сол үшін мен тиктокқа ғана тикток пен инстаграмға ғана қолдана беремін егер тикток пен инстаграмға қолданатын болсам осы креативныйның ішіне кіремін да осы жерден кез келген бір музыканы қоя саламын мысалы қандай музыканы алсам болады мынау әперем ай деген әдемі шығып тұр дәл осылай жасайсыздар жаңағы фонетиканың ішіне кіріп тұрсаңыз да басқа жерге кіріп тұрсаңыз да жалпы телеграмнан жіберетін кезде музыканы осылай қоясыздар мінекей музыканы таңдадық үстінде мына музыканың үстін бассаңыздар оң жақ бетінде поделиться деген тұр тағы да поделиться капкаттың үстін басамын болды менде капкатқа жіберді сонда мынандай болып тұр звукты өшіріп тастасам болады бүкіл звукты былай немесе мысалы мынаның ғана дауысы шығып тұру керек қалғандарының дауысы шықпау керек болатын болса мен бүйте салатын едім громкость басам да бүйтемін да астың жағында регулировка деген тұр бүкілі сондай болады бүкілі сондай болды мына қараңыз мына жақтағылардың бәрі сондай болып тұр енді мен мынаның ғана дауысын шығаратын болсам бүйтіп қоя салатын едім
алгандардын бир дабысы. Өткөн мына жерде мен сүйлөйтүн болот болсом да, мисалы, "Салем достор, бизде бүгүн мобилография сабагы, олай болсо биз кеттик." Түш. Та-та-та-чаң деп музыка көтөн болсо, онда сүйүп сүйүп болот эле. Ал энди маган иш нерсе бул жерде эч кайсын колдонбойм, сол үчүн мен баарын эстем деп үчүрсөм болот. Энди так калай мандаждаймыз. Бул жерде энди силерге слух да тоже керек болот. Ну капка неге TikTok'а, Instagram'а салган кезде барынча әдемі болып турган дұрыс. Мысалы, биттер мен музыка ауысқан жақсы. Каждый ана бит ұрылған сайын тик тик деген сайын ауысып тұрса әдемі көрінеді. Мысалы, давайте қазір істеп көрейік. Не көрдіңіз ба? Деп ауысады. Мен сол жерден бастап қырқып тастаймын. Бүйтем міне. Үстін басам да разделитті басып, қалған жағын өшіре саламын. Нан үстін мына жағын қырқам да, мынаны өшіріп тастаймын. Нан үстін де құрып тастаймын. Сол кезде ана қараңыз, ауысқаны таза битпен әдемі ауысып тұр. Тоже. На деле тоже. Теп деген сияқты. Енді мына видеоны мындай болды, әдемі болып тұр. Андай нәрсені де қарап алыңыздар. Мен қазір, может, музыканың өзін қысқарта беруге болады. Мысалы, мен мына жерде ары қарай музыка ұзап кетті ғой, маған қайырмасы керек. Именно осы жерген кезде әперем ай деп сразу қайырмасы болып көрген болса, тоже әдемі көрінеді шығар маған. Мысалы, мына жері керек емес болатын болса, мына жерден қырқып тастаймын музыканы. Сөйтем де жаңағы әперем ай дейтін жерден бастап қолдана саламын. Қай жерде? Ортадағын өшіре саламын. Маған әпере май деген жерден бастап керек. Бұған енді сіздердің слухтарыңыз жақсы болса, тоже күшті көмектеседі. Мысалы қалай? Ол үшін сіз мына жердегі битті де тыңдау керек. Әперем ай деп кету керек. Сәл қалып қалды. Мынаның соңын мына жерде тұр выцветание деген. Соңғы жағын сәл қысқартсам болады. Соңғы жағында жай баяу бітеді деген сөз. Ал мынау сәл баяу басылады деймін бұны. Мысалы сәл 03-02. Сонда мынандай болып қараңыз. Көрдіңіздер ма? Тағы да тоже битпен ары қарай ауыстыра берсем болады. Осылай қарқып бұрып кетеді. Дальше кете береді. Сонда примерно қараңыздар, енді менің видеом сәл әдемірек болып шықты. Бұнда жерлерге тоже андай рас засветка қойсам да болады. Ол үшін эффекттерді тоже қолдану арқылы, мысалы қандай нелер бар, мысалы эффекттің ішіне кіріп осы жерден тоже өздеріңізге қайсысы ұнайды соны қолдана берсеңіздер болады. Мен енді көбінен засветка дегенді қолданамын. Мысалы андай засветкалар болуы мүмкін.
Или бир мындай свет засвет коюу мүмкүн. Аны дал же былай самал сосуп коюп берсем болот булай карай. Бит бит. Сонун мындай болуп турат. Бунда өзүн колдонатын жерлери бар. Эгер постоянно колдоно бермеңиз, энди онча эмес болуп мүмкүн баардык видеолоруңуз. Ну, арасында колдонсаңдар адемо көрсөтөт. Бунун өзү настрой жете бербот, жарыгын сал азайтып, катты кылып деген сыяктуу. Мынакей осылай монтаждай бересиздер, мен ары карай кыркып тастайын, мисалы ошо жерге дейин гана керек. Осыдан ары карай мен TikTok'ка салмайм, Instagram'а салмайм десеңиз, разделить дейм да, калган жагын өчүрүп салам. Калган видеолордун эч кайсы керек эмес маган. Разделить дейм да, удалить. И менде дайын тур, видеонун баары дайын болсо, мен ошо оң жак бетинде жогору жагында тур, сактоонун белгиси үстүн басам да Мінекей экспорт етіліп жатыр, яғни менің видеом сақталып жатыр деген сөз. Енді осы видеоны мен TikTok'қа да сала беремін, Instagram'ға да сала беремін, YouTube'қа Shorts'қа да сала беремін, примерно осындай форматтағы видеоларды. Ал енді жалпағынан түсіріп монтаждайтын болсақ, ол кезде мен YouTube'тың ұзақ видеоларына салсам да болады. Мінекей осылай, дәл осылай монтаждайсыздар, дәл осылай істейтін болсаңыздар, сіздердің видеоларыңыз өте әдемі шығады.